Астана уақыты бойынша сағат 9:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жандармен Дирей, қайырлы таң. Бүгін Астанадағы көрме орталығында отандық өндірушілердің ұлттық өнім атты 4-ші көрмесі ашылады. 3 күнге созылатын шарада қонақтар елімізде өндірілетін тауарлармен жақын танысып, азық-түлік түрлерінен дәм тата алады. Аталған іс-шараға сауда желісінің өкілдері мен кәсіпкерлер қатысады. Көрмеде 350-ден астам өндірушінің 5000-нан астам тауары қойылады. Атап айтқанда, отандық ісмерлердің қолынан шыққан киімдер көпшілік назарына ұсынылады. Шара аясында халықаралық және қазақстандық компаниялар жобаларын дамыту барысымен таныстырып, тәжірибелерімен бөліседі. Сондай-ақ халық таңдауы атты байқау ұйымдастырылып, құнды сыйлықтар ойнатылады. Бүгін инклюзивті дизайн орталығын кез келген адам тамашалай алады. Ашық есік шарасы халықаралық мүмкіндігі шектеулі жандардың құқығын қорғау күніне орайластырылып отыр. Бұл орталық мүгедектерді жұмыспен қамту, әлеуметтік бейімдеу, олардың құқықтары мен психологиялық көмек көрсету секілді мәселелермен айналысады. Мекеменің негізгі мақсаты Астана қаласында аталған проблемаларды кедергісіз ортада шешуге қол жеткізу. Айта кетейік, бұған дейін Қазақстанда мүмкіндіктерге арналған электр коляскалар шығару жоспары айтылған болатын. Бүгін Астана Хаб IT технопаркының стартаптары таныстырылады. Іс-шара бағдарламаның алғашқы түлектерінің құрметіне арналған. 10 команда өз жұмысын көрсетіп, жеткен жетістіктерін паш етеді. Олардың барлығы да эвент индустриясы, онлайн ойындар, мобильді қосымша автобөлшектер және балалар тауарына қатысты салаларға арналған. Мерекелік басқосуда қонақтар үшін стартап аллеялар ұйымдастырылады. Бұл іс-шара жайында алдағы жаңалықтарымызда кеңінен толықтырамыз. Астана экономикалық форумда талқыланатын 11 жаһандық мәселенің бір қатары әлеуметтік ғылыми сипатта. Елордада бас қосатын саясаткерлер, ғалымдар мен түрлі сала мамандары білім беру, медицина, жаңа таза энергия әлемі және ресурстар жайын қозғайды. Жаңа адам әлемі сессиясына қатысушылар жасанды интеллектке байланысты 21-ші ғасырдағы оқыту үрдісін әңгімелейді. Сондай-ақ форумда инженерлік революция және қала құрылысы жобаларындағы техникалар туралы да айтылады. Сарапшылар жаһандық қауіпсіздіктің тақырыбында қозғайды. Онда түрлі корпорациялар мен мекемелерде азаматтар туралы деректер қорғау жолдар талқыланады. Ақ үй басшысы Дональд Трамп пен Оңтүстік Корея президенті Мун Чже Ин кездесуді жоспарлап отыр. Бұл туралы Корея Республикасының президенті әкімшілігі хабарлады. Басқосу америкалық солтүстік және солтүстік кореялық саммит қарсаңында өтуі тиіс. Оңтүстік Корея президенті әкімшілігінің өкілі Чон Ин Йен мен ақш президентінің кеңесшісі Джон Балтон қос тарап басшыларының кездесуін пысықтаған. Ресми дерек бойынша Мун Чже Ин ақшқа 22 мамырда келеді деп күтілуде. Гавай аралында Қуаэя жанартауы тағы да оянып, магнитудасы 6,9 балға жетті. Дүмпу ошағы Лилан СТС елді мекенінен 16 шақырым жерде 5 шақырым тереңдікте тіркелген. Зардап шеккен жандар туралы әзірге ақпарат жоқ, ал бұған дейін жергілікті билік аймақта төтенше жағдай жариялап, 10 мыңға жуық тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген еді. Маңғыстау облысында экологиялық қауіпті аймақтар көгалдандыратын болды. Ақтаудың іргесіндегі 100 миллион тонна радиоактивті қалдық жатқан Қошқарата улы көлі жасыл желекке оранбақ. Қала тұрғындарын қауіпті шаң-тозаңнан сақтау үшін былтыр көл айналасына 1000-ға жуық тал егілген болатын. Биыл да 30 гектар аумаққа ағаш отырғызылбақ. 125 гектар аумақталып жатқан бұрынғы химия гидрометаллургиялық кешенде де қауіпті аймақтар саналады. Мұндағы радиация мөлшері белгіленген шамадан 10 есе жоғары. Экологтар бүлінген жерлерді қалпына келтіретін соң көгалдандыруды көздеп отыр. Ақтаудан 20 шақырымда жерде кеңес дәуірінен қалған қос бірдей ірі уран карьері бар. Бірі Батыр, екіншісі Баянда ауылының маңында. Тереңдігі 100 метрге жететін аумаққа адам мен жан-жануардың кіріп кетпеу үшін ол жерлерді қоршап, айналасына тал егу жоспарлануда. Ол уран карьердің ары қарай пайдалануы, пайдаланмауы, сол уран бияқтында жұмыс жасап отырған мамандар тарта отырып, зерттеу жұмыстарын жүргізу қажет. Зерттеу жұмысының қорытындысымен ол уран карьерді ары қарай ол жерде уран алуға бола ма, қандай көлемде жатыр, қандай мақсатта пайдалануға болады, оны сол салада мамандармен жүйелі түрде жұмыс жүргізіп шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті тасқын су қауіп артатын жаз айларына дайындықтар жайлы айтып жұмыс нәтижелерімен бөлісті. Мамандардың сөзіне қарағанда Шаққардың таулы аймақтарындағы қауіпті деген 9 өзенде су реттелген. Сонымен қатар Қарғалы және Ақсай, кіші және үлкен Алматы өзендерінің бассейндердегі сел қатеріне қатысты іс-шаралар пысықталыпты. 3 жылға жоспарланған цифрлық талдау енгізу жобасы бойынша 2019-2020 жылдары таудағы мариналы көлдерге станциялар мен басқа да құралдарды орнату жоспарланып отыр. Сарапшылар сондай-ақ Алматы облысы Көлсай маңындағы лай көшкіні туралы да айтты. Айта кетейік, сәуір айының соңында Көлсайда тау бөктері опырылып, демалыс орнына баратын жолды жауып қалған болатын. Қазір онда топырақтың төмен сырғуы тоқтатты дейді мамандар. Алматы облысымен бұл төтенше жағдай болғаннан кейін бізде бұл ақпаратты өзімізге жұмыста пайдаланып, өзіміз анализімізді жасап отырмыз. Қазіргі біздің соңғы ақпарат бойынша сол жерде тексерілу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қан майданның жауынгері, бейбіт күннің тәлімгері. Қостанайлықтар ұлы отан соғысының ардагері Қасымхан. Алдабергенов туралы осылай айтса жарасады. Сұрапыл жылдары қолына қару алған ол әскерден оралғасын Қостанай өңірінде ұлттық өнердің де жанашыры болды. Жыршылық өнерді насихаттап сан-мәрте айтысқа да қатысты. Қарт жырау қолынан домбырасын әлі тастаған емес. Өнерпаз ардагер жайлы тілшіміз Абылай Маудан баяндап берсін. Бұл костюмді иығына ілген сайын Қасымхан атаның кеудесін асқақ сезім билейді. Кезінде отан үшін оққа тосқан кеудесін бүгінде төс белгілер толтырған. Ол 1943 жылы 18-ге толар толмас шағында әскерге алынды. Тепсе темір үзетін бозбала жаттығу кезінде алғырлығымен көзге түсіп, жаңадан құрылып жатқан әуе десанты гвардиясына қабылданды. Кейін алғы шепке түсіп, Еуропаның бірнеше елін жаудан азат етуге қатысты. Өзір болатын дейтін атақты көл бар, сонда немістің бір танкі бейдесі оборонда тұрған бекіністе соған апарып салды. Венгрияны түгелдей соғыспен азат еттік. Вена қаласын апрельдің 14 күні Вена қаласын алдық. Австрияның «Завзятие Вене» медалім бар. Ол жеңісті Чехословакия жерінде қарсалды. Жауды жеңгенмен жауынгер шекпенін шешкен жоқ. 7 жыл әскери борышын өтеп, тек 1950 жылы ғана елге оралды. Ұстаздық етті. Кейін тілшілік қызметке ауысты. Жыршылық өнерді насихаттап, айтысқа да түсті. Халық ақындары Омар Шипин, Нұрхан Ахметбековтердің батасын алды. Көзімін мен солардың жалғасымын дейдіғын, өздереді жалғасыным, суытпай домбырасын, мол мұрасын жеткізсім кейінгіге жарасыны. Бұл күнде 93-ке аяқ басқан ардагер әлі тың ара-тұра қалам алып, жергілікті газеттерге мақала жазып тұрады. Бейбіт елге ғана бақ тұрақтайды, бірлікті бағалаңдар дейді қарт майдангер. Миллиондаған боздақтарды сол майдандаған, солардың ханы көрген қиыншылық, соның арқасында қол жеткен жеңіс, сол жеңісті соны қадірлеу керек қой. Бүгінде ардагер шығармашылық ізденістен қол үзген емес, өмірден көргенімен түйгені көп. Абыз ақсақалмен жүздесуге жас буында құштар. Ардагер олармен жиі кездесіп, ақылын айтып отырады. Абылай Маудан, Бермек Мухаммед Ярыф, Қостанай облысы, хабар 24. Ал ұлттық ұланның Шымкенттегі 65-06 әскери бөлімде Сырым Сүндетовтің ерлігі әлі күнге дейін аңыздай айтылады. 2016 жылдың 5-ші маусымында Ақтөбеде болған теракт кезінде отан алдындағы борышын өтеп жүрген ол лаңкестердің әскери бөлімді басып алуына жол бермей тосқауыл қоя білді. Өзі 8 жерінен ауыр жараланып, 2 ай жансақтау бөлімінде жатты. Бүгінде оның осы ерлігі өзі қызмет ететін бөлімде ғана емес, жалпы жас ұрпақты отансүйгіштікте тәрбиелеуде үлгі өнеге ретінде айтылып жүр. Сырым сүндетіп Ақтөбеде болған теракт кезінде қаладағы 66-да 55 әскери бөлімінде қару-жарақ қоймасында кезекшілікте тұрған болатын. Дабыл қағылысымен сыртқа жүгіріп шығады. Бірақ оқыс оқиға бола қалған жағдайда дабылмен бірге құпия сөз де айтылу тиіс еді. Олай болмағандықтан сарбаздар бұны кезекті оқу жаттығу деп қабылдаған. Мен ойладым, жаңағыдай келген 17 адам, біздің офицерлер гражданский форманы киіп, біздің іс-әрекетімізді, дайындығымызды тексергісі келіп тұрған шығар деп. Жаңа лаңкестіктер бірден, яғни біз жаққа қарай оқ жаудыртады. Егеріміз жарақат аламын сол кезде, сол жақ саным менен, оң жақ көкірегіме. Шұғыл әрекетке көшкен жауынгерлерде оқ ата бастайды. Өзі жаралы жатқан Сырымда бір лаңкесті мұрттай жұрады. Алайда жан-жақтан қаумалаған жау бұларды қоршап алады. Тірі қалғандарын қинап, қару-жарақ қоймасының қайда екенін сұрайды. Сырымның да басына қару тақайды. Аузынан білмеймін дегеннен басқа сөз шықпаған оны бауыздап өлтірмекші болады. Екі саусағын мұрмат тығып, басымды көтеріп, мойныма пышағын тақай бергісі келеді. Сол сәтте екі қолымды мойнымен жауып үлгерген болатынмын. Қолымды аламағандықтан 8 жерінен тағы да арт жағынан пышақтап кеткен болатын. Осылайша лаңкестер өлді деп тастап кеткен Сырым есін жоғалтпауға тырысады. Жедел жәрдем келгенше бәрін біліп жатады. Өткен өміріммен артық кем кеткен тұстарым бірден ойыма оралды дейді батыр жігіт. Ал бұл кезде бүкіл әлем Ақтөбедегі теракт жайлы жарыса жазып жатқан болатын. Суық хабарды алғаш әкесі естиді. Балаңыз осындай болды, ауыр жарақат алды, хал үстінде дегесін. Енді үйде ешқандай ойланбастан жүрген адам әкесі ауыр дейді. Врачтарға айттым, не керек, қандай көмек керек мен әкемнен. Өкпесі жарамайды дейді, екі өкпесі жарамсыз. Айтам, мен өкпемді берейін деймін де. Соның кейін айтам, күтіңіз, көрейік. Қал үстінде жатқан сарбазды авиация көмегімен Астанадағы ұлттық нейрохирургия орталығына жеткізген. Сонда 2 ай жансақтау бөлімінде жатады. 2 өкпесімен жұлынына күрделі операциялар жасалады. Алғашында дәрігерлер әкесіне балаңыздың жағдайы ауыр дейді. Кейін өмір бойы мүгедек болып қалу мүмкін екенін айтады. Бірақ қолдан келгеннің бәрін жасайды. Әскери басшылар да қолдау көрсетіп қамқорлық танытады. Осылайша Алланың қалауымен ата-анасы мен бауырларының ақ тілеуінің арқасында ардаулы бір аунап тұрып қатарға қосылады. Бұл Сырым сүндетіп қызмет ететін ұлттық ұланның Шымкент қаласындағы 65-06 әскери бөлімі. Бұнда ол 1,5 жылдан бері жас сарбаздарға білгенін үйретіп, тәрбие жұмыстарымен айналысады. Ортасына сыйлы, жұмысына жауапты. Қазіргі жасөспірімдерге біздің жас сарбаздарымызға өте үлкен өнеге ерлік деп санаймын мен. Сырым өзінің жұмысына өте жауапты адам. Сырым сүндетіппен бірге жұмыс істейтін әріптестері оның бұл ерлігін мақтаныш етіп қана қоймай, жас сарбаздарға үлгі өнеге ретінде айтып отырады. Ана сүтін ардемген алтын асты ұлдың алар асуы әлі алда. Жандос Жұмабек, Нурмахан Мусатов, Нурмахан Бек Муратып, Хабар 24, Оңтүстік Қазақстан облысы. Қарағанды облысы Ақтоғай ауылындағы өнер мектебі жаңа ғимаратқа көшті. Ғимаратты күрделі жөндеуден өткізуге облыстық бюджеттен 250 миллион теңге бөлінген. Қазір мамандандырылған өнер ортасында көркем өнер мен музыкалық бағыттағы 9 сыныпқа 350 оқушы қабылданды. Мұнда ауыл жасөспірімдеріне домбыра мен өлең айту, қобыз тарту және эстрадалық вокал өнерінен сабақ алады. Таяуда ұлттық киімдер үлгісін тігу үйірмесі ашылды. Бұл мектепте өнерлі түлектер бітіріп жатыр, керемет балалар білім алып жатыр. Және де мен осы мектептің түлегі болып атанғаныма өте қатты қуаныштымын. Алға қойған ендігі мақсатымыз Ақтоғайымыздың 90 жылдығына дайындық, және де оны керемет қылып, естен кетпесе қылып өткізу. Кәсіпқой бокстағы дәстүр бұл. Қарсыластар салмақ өлшеу рәсімінен кейін көз төбелістіреді. Кейде ол төбеліс шын төбеліске айналысып кетуі мүмкін. Астана уақыты бойынша ертең таңата шаршаланға шығатын Геннадий Головкин мен Ванис Мартирасиан сәл ғана арбасыда негізгі мәселені рингте шешуге келіскендей болды. Ал таразыға тұрған қазақстандық боксшының салмағы 160 фунт, яғни 72 келі 500 грамм. Мартирасиан сәл жеңілдеген, бұл жекпе-жек әлем жұртының назарын аудара қоймады. Тіпті теледидардан ақ төлеп көрушілер мүлдем жоқ. Демек, боксшылар сияқсы да анау айтқанда емес. Мысалы, Головкинге шамамен 1 миллион ақш доллар тиеді. Егер Канеламен шыққанда табысы 30 миллионға таяр еді. Джи-джидің мықтылардан қашып жүруде оның беделіне әсер етсе керек. Ванистің қалтасына 225 мың ақш доллар түседі. Оның осал деуге келмейді. Өзіндік шеберлігі бар. Біздер нағыз думан ұсынамыз. Оған күмәндамаңыздар. Әзірге тарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.